Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы, армысыздар. Толассыз жауған жауын тасқынға ұласты. Түркістан облысында 4-1-дей ауданды су басты. Осыған дейін Төлебидегі жұрттың титықтап жатқанын көрсеткен едігенді Сайрам мен Қазығұрттағы бұқараның берекесі кеткенін біліп отырмыз. Айталық Сайрам ауданда 7 үйдің ауласына су кірген, Қазығұртта 133 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Оларға азық-түлік жеткізілді, абырой болғанда апаттан зардап шеккендері жоқ. Бәйдібек ауданында да су тасып, қазір онда қанша үйді су басқаны анықталып жатыр, жақында шығын есептеледі. Қауіпті аймақтардан 600-ға жуық адам эвакуацияланды. Бүгінгі күнге дейін 847 текше метр су сорылып, авариялық құтқару жұмыстары жүргізілуде. Төтенше жағдайлар департаментінен 242 қызметкер, 16 техника және 44 су сору құралы дейміз ғой. Және жергілікті атқарушы органдардан 256 қызметкер, 46 бірлік техника дәл қазір жұмыс жүргізуде. Осы тасқыннан тұрғындардың қора қопсысы да су астында қалды, бірнеше мал қырылған. Қазір онда құтқарушылар әлі де жұмыс істеп жатыр. Анаты алдым, бәрі құлапты, Камиля. Мама, мынаны қара. Түркістанның Төлеби, Қазығұрт, Бәйдібек, Сайрам, Түлкібас ауданын су алды. Қатты жаңбырдың салдарынан арықтар істен шығып, қызыл су аула-аулаға жайылған. Секундына 3-5 текше метрмен келген су 20-50 сантиметрге дейін көтерілді. Облыста Ұзынұрғасы 400-ге жуық аула суда қалып, 3 шаруашылық нысаны қирады. 8 бас мал үлгін. Жергілікті маңыздағы көпір қирады. Әйтеуір адам шығыны жоқ. Міне, вообщем, Төлеби ауданында жағдай тұрақталған, тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Мұны аудан әкімі Бауыржан Омарбеков хабарлады. Жалпы жағдай түнгі 12-ге жақын тұрақталды. Жауын басылды, су тартылып. Ұйымдастырылған эвакуациялық пунктке 77 адам орналастырылды. 14 отбасынан құралған. Қазіргі таңда жұмыс тобы Тек Түркістан емес, Шымкенттің Еңбекші ауданында су алды. Қатты нөсердің салдарынан бұл жақта 60 үйдің ауласын қызыл су басқан. Оқиға орны 14 техника, 14 мотопомпа және 57 адам жіберілді. Қазір жағдай тұрақталып келеді. Қазір тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Зардап шеккен адам жоқ. Қорған Төреғожа, хабар 24. Омалған дүние оңалады деп сенеміз. Облыста қазір қандай жұмыстар жасалып жатқанын маманнан білейік. Төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Ералы Ақылбеков бізбен тікелей байланыста. Ералы Нұрғалиұлы, естіп тұрсыз ба? Сәлематсыз ба, естіп тұрмын. Жақсы, мына өңірдегі қазіргі ахуалды өзіңізден білсек, тасқын қаупі сейілді ме, қанша адам қазір қауіпсіз жерге көшірілді? Қазіргі таңда мына бізде облыс аумағында 5 ауданда, яғни Төлеби, Бәйдібек, Сайрам, Түлкібас аудандарында 4 үй су басып, 377 үйдің ауласына су алып, елді мекен ішіндегі 4 көпірдің құрылысы бұзылды. Соның жолдарынан қазіргі таңда бізде қауіпті аумақтардан 600-ге жуық адам эвакуацияланды. Әр аймақтар құрылған эвакуациялық пункттерінде 78 адам орналастырылды. Қалған азаматтар туыстарының үйлеріне жайғастырылды. Жалпы өткен төтенше жағдай департаменті орын алған төтенше жағдайлар жоюға 652 адам, оның ішінде төтенше жағдай департаментінен 242 қызметкерлер, жергілікті атқарушы органдардан 256 қызметкер, департамент полициядан 114 қызметкер қатысты. Және де 84 техника, 47 мотопомпа жұмылдырылды. Яғни өңірде қазір маман тапшылығы жоқ қой, адам күші жеткілікті ғой? Адам жеткілікті, өмірде ешқандай не қауіп жоқ, жағдай тұрақты. Ал шығын қашан есептеле бастайды? Шығыны бұл процесс анықталды. Қазір комиссия құрамы құрылды. Олар әр үйді жеке-жеке аралап жүр.
Жақсы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, бізбен телефон арқылы байланысқа шыққан Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Ералы Ақылбеков мырза болатын. Жалғастырайық. Бадам өзені арнасынан асты, сөйтіп сондағы бөгетті бұзып кетті. Тасқын судан коллектордың бір бөлігі зақымданған екен. Қазір мамандар ондағы жүктемені азайтуға тырысып жатыр, бірақ су екпіні әлі азайған жоқ. Ағын тоқтаған соң ғана қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Төтенше жағдай кезінде жедел шаралар қабылдау құжатпен бекітілді. Сенат бүгін заң жобасын қабылдады. Қысылтаяң шақта қажетті шешім шығару үшін президенттің өкілеттігі де кеңейді. Мемлекеттік басқарудың механизмі нақтыланды. Салық, бюджет, кеден, мемлекеттік сатып алу сынды салалардағы іс шаралар толықтырылды. Заң бойынша төтенше жағдай кезінде қабылданған құқықтық актілер оның мерзімі біткенше жұмыс істейді, кейін күшін жояды. Бейбіт жиынға қатысушылар бетперде тағып жүре алады. Заң жобасындағы бетті бүркемеу керек деген норма алынып тасталды. Сенаторлардың айтуынша, адам денсаулығына байланысты қорғаныш құралын пайдалануы мүмкін. Бүгін Сенат бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасын түзетіп, мәжіліске кері қайтарды. 6-шы бап бойынша 16 ұсыныс енгізілді. Бұл өзгерістер бейбіт жиналысты ұйымдастырушының міндетімен қатысушыға тыйым салатын нормаларға қатысты енгізілген. Заң жобасы қоғамда ұзақ талқыланды. Қолданыстағы заңда митинг пен пикеттің және өзгеді жиындардың ара жігі ажыратылмаған. Ал жаңа жобада жіктеп жазылған. Атқарушы органдардан рұқсат алу тәртібі де жеңілдеді. Демонстрация мен шерулер кезінде ғана белгілі бір талаптар қойылуы мүмкін, ал бейбіт жиынды өткізуге арнайы орындар бекітіледі. Зейнетақы жарналары мөлшерін 10%-тен 5%-ке дейін төмендету керек. Бүгін Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясы үкіметтің дағдарысқа қарсы жоспарына бірқатар өзгеріс енгізуді ұсынды. Отырыста әлеуметтік маңызы бар тауарларға баға белгілеу тетігі бойынша нормативтік құқықтық актілердің сақталуын қамтамасыз ету ұсынылды. Сонымен қатар 5-10-20 пилоттық жобасын заңмен бекіту жоспарланып отыр. Депутаттар туристік қызметті заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге, жастарды жұмыспен қамтуға, эпидемиологтарды, инфекциялық аурулар бойынша мамандарды және вирусологтарды даярлауға, мемлекеттік білім беру тапсырысын арттыруға айрықша назар аударды. Самұрық-Қазына қоры сұранысқа ие, бірақ елімізде өндірілмейтін тауарлар тізімін жасақтауды бастады. Әзірге бұл тізімге 1200-ден астам өнім енгізілді. Осылайша қор отандық бизнесті қолдау арқылы экономиканы қалпына келтіру шараларын жүзеге асыруға кірісті. Бүгін өткен брифингте Самұрық-Қазына қоры басқарма төрағасының орынбасары Әлішер Пірметов осылай деді. Айтуынша, бизнесті қолдау импортты алмастыру бағдарламасы және офтек келісімшарт механизмі арқылы жүзеге асады. Қазір қор машина құрастыру, химия және телекоммуникация салаларына қатысты 37 жобаны мақұлдады. Бұл жобалар бойынша инвестиция мөлшері 218 миллиард теңгеден асады. Осылайша елде 2000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Егер қазақстандық товар өндірушілер немесе жеке кәсіпкерлер осы товардың өндірісін осы Қазақстанда ұйымдастырамыз деген ниет білдіретін болса, біз олармен ұзақ мерзімді офтек контракта қол қоюға келісімді білдіріп отырмыз. Яғни офтек контракта арқылы олар сол болашақта шығаратын өндірінің ертен міндетті түрде біздің компаниялар сатып алуға көз жеткізген жағдайда өздерінің бизнесін қалпына келтіріп немесе жаңа жұмыс орындарын жасауға мүмкіндік алады. Елімізде тағы 154 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Қазақстан бойынша ауырғандар саны 5571, жазылып шыққан 2408 адам. Коронавирустан 32 адам қайтыс болды. Шығыс Қазақстан облысында карантин маусымның біріне дейін созылды. Аймақтың бас санитар дәрігері осында қаулы шығарды, өйткені өңірде індет қаупі әлі сейілген жоқ. Әсіресе Семейде вирус жұқтырғандар саны күрт көбейіп кеткен. Осыған байланысты бөбекжайлар әзірге ашылмайды. Бірақ мамандар жағдай тұрақтала бастаса, кезекшілік топтарды ашуға болады деп отыр. Қазір Семейде балабақшаға баратын 10 мыңға жуық бүлдіршін бар.
Кезек группаларын қарастыру және басқа да жұмыстарды әрі қарай жалғастыру үшін қалалық білім бөлімде ол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Болашақта енді біз бір шешімге келгеннен кейін ол туралы да соңғы өз шешімімізді айтамыз. Елордада қоғамдық көліктің жүре бастағанына бүгін үшінші күн. Алғашқы күнмен салыстырғанда аялдамада автобус күткен жолаушылар саны едәуір артты, алайда олардың барлығы бірдей бекітілген сақтық шараларын сақтап жүрген жоқ. Бұған бірқатар аялдамадағы ахуалмен танысып айтқан әріптесім Нұршапағат Несіпбаев көз жеткізді. Бұл Момышұлы мен Сәтбаев көшелерінің қиылысында орналасқан аялдама қаланың үнемі тіршілік қайнап жататын аудандардың бірі болғандықтан бұнда автобус күткен жолаушы көп. Өкінішке қарай олардың арасында қоғамдық көлікке медициналық маскасыз кірмек болғандар да кездеседі. Құрметті жолаушылар, маскаларын киіп келеміз. Болмайды маскасыз киіп. Қоғамдық көлікте ескерілмей жатқан тағы бір талап тұрған жолаушының көп екенін байқадық. Автобус сыртына адам саны әдеттегіден екі есе кем болуы тиіс деген жазу ілінсе де оған мән беріп жатқандар аз. Подождите минутку. Где маска? Одевайте сначала. Одевайте маску. Молодой человек, маска где ваша? Жалпы аялдамадағы бақылаушылардың айтуынша тәртіпке бағынғысы келмеген жолаушы соңғы екі күнде айтарлықтай көбейген, ал оларды қоғамдық көліктен түсіруге және қандай да бір шара қолдануға бұл мамандардың құқы жоқ. Тәртіпке бағынғысы келмей жатқан жолаушылар кездесіп жатыр әрине. Айтып түсіндіріп жатырмыз ол кісілерге, чтобы сақтану керек. Әркім өз үшін. Бүгін кішкене көптеу болып жатыр кісілер. Основной таңертең кешкісіне. А күндізге уже аздау. Талапқа немқұрайлы қарайтындар кездессе де, жалпы алғанда қоғамдық көлік пен аялдамаларда сақтық шаралары сақталып жатыр. Адам ағынын реттеу мақсатында жолаушылар автобустың алдыңғы есігінен ғана кіргізіледі. Бұдан бөлек жүргізушінің билетті қолма-қол сатуына тыйым салынды. Жолаушылар әзірге жол ақысы көлік картасы, QR-код және SMS арқылы төлей алады. Нұршапағат Несіпбаев, Ербол Дайыров, хабар 24. Бірінші маусымда пойыздар қайта жүре бастайды. Алдымен 54 пойызды жолға шығару көзделіп отыр. Жағдай қалыпты болса, қалғаны кезең-кезеңмен іске қосылады. Ал пойыз билеттері ертеңнен бастап сатылымға шығады. Келесі аптада қонақ үйлер ашылып, сыйымдылығы 30 адамдық тамақтану орындары келушілерге қызмет көрсете бастайды. Осы ретте 18-ші маусымда мешіттерге жамағаттың келуіне рұқсат беріледі, бірақ іші лық толмау керек. Ғибадат орнына неке қидыруға баратындар тек куәгерлермен кіре алады. 3 сағат сайын мешіттің іші дезинфекцияланып тұрады. Мешітке келушіге қойылатын басты талаптардың бірі бет пердемен кіріп, мешіт алдындағы есік жанындағы антисептик құрылғысын пайдаланып, адамдармен амандаспай бет сипаған кезде де санитарлық талаптарды сақтап, адамдармен амандаспай ең ұзақ дегенде 15 минут мешітте болып, діни рәсімдерді атқарып, жеке құлшылығын жасап, 15 минуттың ішінде мешіттен шығып кетуді біз сұрап жатырмыз. Екінші талап бойынша, мәселен, Құран оқитын бөлмеге 10 адамнан артық адамды кіргізбеуді шектеу қойып отырмыз. Ақтөбеде коммуналдық қызмет ақысы өтелетіндердің тізімі кеңейе түсті. Бұған дейін жергілікті әкімдік сайт арқылы 3,5 мыңнан астам азаматтан өтініш қабылданса, кол орталық іске қосылған соң оның саны күрт өскен. Мәселен, 3 сағатта 300-ге жуық адам хабарласқан. Жалпы карантинге жабылған қала тұрғындарының ішінен жекелеген санатқа кіретін 32 мың ақтөбеліктің коммуналдық қызмет ақысы өтелуі мүмкін. Оның арасында түрлі топтағы мүгедектер мен соғыс ардагерлері және атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар да бар. Жеңілдікке ие болу үшін алдымен өтініш берушінің мәртебесі толық анықталмақ. Кейін су, жылу, газ, электр энергиясы және қоқыс тазарту қызметтерін ұсынатын мекемедегі дербес шоттарына 15 мыңнан 2 айдың ақысы төленеді. Қаражат республикалық бюджеттен бөлінеді. Бұл орталық өтініш берушілерге ыңғайлы болуы үшін ашылды. Қазір телефон арқылы хабарласып жатқандар көп. Айта кететіні, өтемақы 2 ай жүреді. Егер бұған дейін қызмет ақысын уақытты төлеп отырғандар болса, онда оларға алдағы мерзімдерге төленеді. Елордада карантин кезінде әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға 20 мыңнан аса азық-түлік себеті таратылды. Төтенше жағдай режимі алынғанымен «Біз біргеміз» акциясы жалғасып жатыр. Оған ірі компания басшыларынан бастап, шағын кәсіп иелеріне дейін жұмылып
жұмылуда. Волонтерлар да аянып қалған жоқ, олар карантин кезінде көп балалы отбасылар мен жалғыз басты қарттарға, мүгедек жандарға азық-түлік, ыстық тамақ, дәрі-дәрмек жеткізіп беріп отырды. Бұл жолы кәсіпкерлердің демеушілігімен 100-дей отбасыға азық-түлік пен гигиеналық заттар салынған жәшіктер үлестірілді. Біз біргеміз аясындағы осындай акцияға барлық достарымды, жолдастарымды, бауырларымды шақырамын. Осы қиын қыстау кезінде елімізде болып жатқан. Біз бірге екенімізді білдіруіміз керек, бір тудың астында екенімізді білдіруіміз керек. Әрдайым қолдауды аямай көрсетуіміз қажет. 16 наурыздан бастап бізде қала бойынша 1300-ден астам волонтерлар қызмет атқаруда. Оның 500-ден астамы азық-түлік таратуға жұмылдырылған болса, одан бөлек 200-ден астамы полиция департаментімен бірге, одан бөлек бізде емханалармен, ауруханалармен бірге жаңағы ГОМП дейміз, гарантированный объем медицинской помощи, соның дәрі-дәрмектерін таратуға, одан бөлек бізге айкөмек арқылы келіп түскен көмектерге, өтініштерге бірге жұмыс атқаруға 1300-ден астам волонтерлар жұмылдырылған. Оралда жалпы ұзындығы 61 шақырым болатын 55 көшедегі жолдарды жөндеу жоспарланып отыр. 9 көшеде құрылыс жұмыстары былтыр басталды, тағы 31 жоба жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүзеге аспақ. Қаланың ескі бөлігінде ғасырға жуық уақыт бойы жөндеу көрмеген жолдар бар, дейді мамандар. Мәселен, бұған дейін қатқыл төсен болмаған 8-ші Наурыз көшесінде қазір тротуарлар мен арықтар жөнделіп, жол белгілері мен таңбалары орнатылуда. Жаңа шағын аудандарға жол салынғаннан кейін ол жаққа баратын қоғамдық көлік қатынасы да ретке келтірілмек, кейбір көшелерде жолдың тым тарлығына байланысты арық салу мүмкін болмады. Дегенмен мердігерлер оған жұмсалатын қаражатты басқа жолдарды жөндеуге жұмсаймыз деп отыр. Осы жылы жөнделетін жолдардың жалпы Орал қаласы бойынша бүкіл аудандарын қамтиды. Осы Чиган кенті, Дергул кенті, қаланың солтүстік шығыс батысы, орталық көшелер 2019 жылдан бері ауыспалы жобаларға 3,7 миллиард деген қаражат бөлінген. Ағымдағы жылы 31 жобаға 5,7 миллиард қаражат бөлінген. Алматы облысының Ақсу ауданында Open Space форматындағы сервистік әкімдік жұмыс істей бастады. Енді аймақ тұрғындары құжат машақаты мен мекемелерге сабылмай, бар шаруасын бір орталықтан шешетін болды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында ашылған ғимаратта азаматтар үшін күту залы қарастырылған, өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы, жетсу адалдық алаңы кеңсесі, кол орталығы да жұмыс істейді. Қосымша ақпараттық стендтер де орнатылып отыр. Жалпы ауданда 28 мемлекеттік мекеме бар, ондағы мамандар мемлекеттік қызметтің 99 түрін көрсетеді. Олар осы жылдың 1-ші 90-ында 3700-ден аса әртүрлі анықтамалық құжат берген, соның 1600-ге жуығы электронды нұсқада алыныпты. Этикоплюшімді аштырдым мұл жерден, уақытымды үнемдедім. Соңға да барған жоқпын. Бұл жерде бір ғана қызмет түрі емес, бірнеше қызмет түрі бар. Бұл жобаның басты мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою, халық арасында халыққа қолайлы жағдай жасау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Бұл жерде де біз орын алған тиісті өзінің бөлмесі бар. Болашақта бұл бөлмеде аудан әкімінен әрбір бөлім басшылары халықты қабылдауды өшірді өткізетін болады. Дене шынықтыру мұғалімдеріне кестеден тыс спорт сабақтарын жүргізген үшін базалық лауазымды жалақыдан 100% мөлшерде қосымша ақы төленуі мүмкін. Осы жөніндегі заң жобасы қазір парламент мәжілісінің қарауында жатыр, деді мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова. Министрдің айтуынша 2020-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарда жергілікті атқарушы органдар мен саладағы мүдделі мекемелердің ұсыныстары ескерілген. Құжат 34 тармақ пен 5 негізгі бағыттан тұрады. Олар нормативтік құқықтық, мектеп және студенттік спорт, спорт желілерін кеңейту, салауатты өмір салтын насихаттау және бұқаралық спорт шаралары. Сондай ақ дене тәрбиесін ұлттық спортқа негіздей отырып дамыту көзделген, ал е-спорт тұғырнамасын енгізу пилоттық жобасы бойынша жыл соңына дейін өңірлердің бірі таңдалып алынады. Өздеріңіз білетіндей педагог қызметкерлерінің жалақысы 2020 жылдан 2023 жылға дейін жыл сайын 25% өсетін болады.
Бұл ұлғайту, яғни балалар жасөспірімдер спорт мектептері мен спорттық мектеп-интернаттардың жаттықтырушы оқытушыларына да бағытталған. Жалпы білім беретін мектептердің спорт залдарында балаларға арналған спорт секцияларының жұмысын ұйымдастыру қарастырылуда. Бүгінгі таңда министрлікте 101 спорт федерациясы аккредиттелген, оларға қосымша 10 мыңнан астам спорт түрлері бойынша секциялар ашуға мүмкіндік берілмек. Биыл Қостанай облысының орман алқаптары бейне бақылау желілерімен жабдықталады. Ерекше камералар өрт ошағын қашықтан бар жоғы 10 минут ішінде анықтай алады. Осындай бір құрылға 20 шақырым радиустағы аумақты назарда ұстайды. Тың жүйе жақын арада пилоттық негізде Ара-Қарағай орман мекемесінде орнатылады. Жалпы жыл басынан бері өңірде 2 орман өрті тіркелді, ал былтыр осы кезеңде тілсіз жау жасыл желектерді 18 рет шарпыған. Мамандар бұл жағымды статистиканы карантин режиммен байланыстырады, себебі тұрғындарға табиғат аясында орман ішінде демалуға тыйым салынған. Камералар бірыңғай жүйеге қосылады. 4 оператор облыстың барлық орман қорындағы жағдайды алақандай бақылап отырады. Қазір бюджетке тапсырыс жолдаймыз. Бір бейне бақылау құрылғысының құны 3 миллион теңге. Болашақта біз әбден ескірген орман мұнараларынан құтылып, оларды камерамен алмастырамыз. Атырауда жаңа оқу жылынан бастап мектептерде оқушы қабылдау онлайн жүйесіне көшеді. Ата-аналар балаларын үйде отырып білім ордасына тіркете алады. Жалпы облыстық білім саласы қазір 25 мемлекеттік қызмет түрін ұсынып отыр. Олардың барлығы электронды форматта жүргізіледі. Соның ішінде биыл мектеп табалдырығын алға шаттайтын бүлдіршіндерді тіркеуде бар. Бұл бүгінгі карантин тәртібіндегі қала тұрғындары үшін тиімді. Электронды жүйе арқылы мектеп ауыстыратын оқушылар да қашықтан өтініш бере алады. Өтініштер 1 маусымға дейін қабылданады. Ол үшін балалардың ата-аналары немесе басқа да заңды өкілдері atrau.school.gov.kz арқылы сайт арқылы өздерінің өтініштерін онлайн түрде таңдаған мектептерінге тапсырады. Содан кейін подтверждение келгеннен кейін қабылданған туралы сол мектептің әкімшілігіне барып құжаттарының түпнұсқаларын тапсырады. Қазір шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Ұлы Жібек жолының куәгері. Жаңа ғасырда түрленіп,
қайта түлеген шырайлы шахар Шымкент шахары. Қаласының тарихы терең, халқының бейілігенен, жатырқап жатсынбайтын, асқақ арманға жетелейтін, ымырт шабылса түрленген, жұлдыздар жымыңдасқанда жадыраған Шымкент. Қазақстан, қайталанбас таң шапағы. Новости, с вами Алмаз. Детский сад на 100 мест открыли. Мы в Кустанай области, да, Харда. Открыли центр. Акция собрала участников всех действий. Самое важное в стране. Об этом меньше часа назад. Будем восстановлены. Хабарымызды жалғастырамыз. Филиппиннің шығыс шағалауында Вонг-Фонг тропикалық дауылы ойран салуда. Құтқарушылар қауіпті аймақтардан мыңдаған халықты эвакуациялауға кірісті. Мамандардың айтуынша, долы дауылдың екпіні қарқын алып барат, әзірге табиғаттың тосын мінезінен адам шығыны жоқ. Жергілікті биліктің айтуынша, елде кең етек жайған коронавирус мәселесі аздай, енді табиғат апаты жығылғанға жұдырық болды. Дәрігерлер уақытша баспанаға көшірілгендердің арасында коронавирустың таралу қаупы жоғары деп дабыл қағып отыр. Айта кетейік, Филиппинде COVID-19-ды жұқтырғандардың саны 11600-ден асты, ал 772 адам осы вирустан көз жұмған. Коронавирус ошағы саналатын Қытайда халық қалыпты өмірге қайта орала бастады. Мұнда мектептер ашылды, эпидемиологиялық қаупы төмен өңір оқушыларына маска тақпай жүруге рұқсат берілді. Балаларға екпе жасау бекеттерде қалыпты жұмыс тәртібіне көшкен, көршелде вакцинаға қатысты жаңа заңда күшіне енді. Ондағы қазіргі ахуал тілші материалында. Қытайда бала дүниеге келгенде ата-анасының қолына екпе паспорты тапсырылады. Ол баланы балабақша, не мектепке орналастыру кезінде қажет. Аспанасты елінде вакцина екі түрге бөлінеді. Біріншісіне БЦЖ, АКДС, А және Б гепатитіне, қызылшаға, паротитке, жапондық энцефалитпен эпидемиялық менингитке қарсы екпелер жатады. Олар тегін салынады. Тіпті шетелдіктердің өзі бұл үшін ақша төлемейді. Екінші түріне Б-типті гемофилді инфекцияға, пневмокок, геморрагиялық безгек, тұмау, ротавирус пен тырысқаққа қарсы вакциналар жатады. Олар ақылы және ата-ананың қалауы бойынша салынады. Жалпы Қытайда міндетті вакцина балалардың 90%-ын қамтиды. Препараттардың көбі елде өндіріледі. Бірнеше жыл бұрын елде екпеге қатысты жанжал шыққан. Ол кезде балаларға сапасы төмен АКДС вакцинасы салынған еді. Салдарынан өндіруші компания лицензиясынан айырылып, 1 миллиард 300 миллион доллар айыппұл төлеуге міндеттелді. Ал балаларға қайта екпе жасалған. Осы жанжалдан кейін аспанасты елінде вакциналар туралы заң әзірленді. Сөйтіп ата-аналардың сенімі қалпына келе бастады. Біз міндеттіні де қосымшасында салдырамыз. Бейжіңдегі вакциналар күмән тудырмайды. Біз міндетті екпелерді жасатамыз. Олар қауіпсіз. Мен олыма АКДС салдырғанмын, бірақ ол көк жөтелмен ауырып қалды. Мамандардың айтуынша, екпе 100% кепіл бермейді. Десе де сапа бойынша отандық вакциналар шетелдік өнімдерден кем түспейді деп ойлаймын. Мамандар екпе 100% кепіл бермейтінін жасырмайды. Десе де оның пайдасы мол екенін айтады. Оны келесі статистикада айғақтайды. Ресми мәлімет бойынша 2018 жылы Қытайда қызылшамен аурудың тек 4000 дерегі тіркеліпті. Ал бұған дейін жыл сайын оны 9 миллионға дейін қытайлық жұқтыратын. Дәурен Ақашұлы, Жұлдыз Атагелдиева, Ботагөз Сырғабаева, хабар 24, Қытай. Бельгияда коронавирустың таралу қарқыны бәсеңдеді. Соңғы бір тәулікте вирус 202 адамнан анықталған, бұл алдыңғы күнмен салыстырғанда әлде қайда аз. Корольдік келесі аптада шектеу шараларын жеңілдетудің екінші кезеңін бастайды. Мамырдың 18-нен жоғары сынып оқушылары мектепке қайта оралып, мұражай, кітапхана және спорттық клубтар ашылады. Бірақ аталған орындарда келушілердің саны белгілі межеден аспауы тиіс, дегенмен елде маусымның 30-на дейін жаппай ойын-сауық шараларын өткізуге тыйым салынған. Ал мейрамхана мен дәмханалар тек келесі айдың 8-нен бастап жұмыс істейді. Өзге елдерге саяхаттауға да маусымның ортасынан кейін ғана рұқсат етілмек. Шектеу шараларын жеңілдетудің екінші кезеңінде шаштараздар мен сән салондары ашылады. Бірақ олар адамдарды алдын ала жазу бойынша қабылдап, барлық сақтық шараларын сақтау тиіс. Әлеуметтік қашықтықты орындау да міндетті. Ал базарлар жергілікті биліктердің рұқсатымен ғана ашылу керек.
Мамырдың 18-нен бастап, Италияның шіркеулері келушілер үшін өз есігін ашпақ. Қазір аймақтағы барлық шіркеулерде залалсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Тәртіп бойынша ғимаратқа кіретін адам саны шектеулі болады. Сонымен қатар келушілердің барлығы маска тағып кірулері қажет. Естеріңізге салайық, елде коронавирустың дендеуіне байланысты діни ғимараттар наурыз айының басынан бері жабық. Жалпы бүгінде Италияда карантинге қатысты шектеулер біртіндеп жеңілдей бастады. Коронавирус пандемиясы Испанияның туризм саласының дамуын тежеп шығынға батырды. Егер бұрын саяхатшылар жиі келетін Малага порты қаласы шетел азаматтарына лық толы болса, бүгінде шаһардағы мейрамханалар, қонақ үйлер мен ойын-сауық орталықтары қаңырап бос тұр. Бұл аздай жуырда жергілікті билік Испанияға келген әр азамат 14 күн карантинде болу керек деген талап қойды. Бұған туризм саласының өкілдері қарсы. Айтуларынша, бұл онсыз да мүшкіл экономикаға кері әсерін тигізеді. Айта кетейік, батыстың дамыған елдерінің жалпы ішкі өнімінің едәуір бөлігін туризм саласы құрайды. Енді Еуроодақ, Италия, Грекия, Хорватия, Португалия мен Испаниядағы туризмнің тұралап қалмау үшін жаңа жоспар әзірлеуде. Түркия шетелдік туристер үшін шекараны жаппайды. Табысын туризмнен тауып отырған мемлекет маусым айынан бастап өзге елден демалушыларды қабылдайды. Елдің мәдениет және туризм министрі Мехмет Нурей Ерсой саяхатшыларды қабылдайтын қонақ үйлер салауатты туризм сертификаттарын алуы тиіс дейді. Түркиядағы демалыс орындарының әзірлігін меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат көріп қайтты. Маусым айынан бастап Анталия жағалауында қонақ үйлер демалушыларды қабылдай бастайды. Үйреншікті стандарттық, сует, люкс және патшалық жатын бөлмелерімен қоса тағы бір бөлме іске қосылмақ. Оқшаулау бөлмесі. Коронавируске шалдыққан науқастар бірінші осы бөлмеге орналастырылып, алғашқы медициналық жәрдемді алады. Мұнда науқастар қан қысымын, дене қызуы және жүрек соғуы сынды көмекпен бірге қажет болған жағдайда жасанды желдеткіштерге қосылады. Оқшаулау бөлмесі тәулік бойы қызмет көрсетеді. Мұнда арнайы дәрігерлер мен медбикелер тұрақты түрде кезекте тұрады. Тәртіп табалдырықтан. Хабар 24 арнасына арнайы есік ашқан қонақ үйдің бас директоры Али Қызылдақ коронавирус кезеңінде қабылдаған шараларды осылай атайды. Әуежайдан көлікпен жеткізілген саяхатшының жүктері қонақ үйде арнайы сұйықтықпен тазаланады. Қонақтар кіреберісте орнатылған дезинфекция туннелінен өтіп, термалдық камералармен дене қызуы өлшенеді. Биыл демалушыларға ешқандай кілет және басқа құралдар берілмейді. Барлық қызметтер байланысыз жұмыс істейді. Мысалы, ресепшіндағы персонал туристерге арнайы әйнекпен жасалған қалқан арқасында қызмет көрсетеді. Түркияде QR-код арқылы жасалады. Осы QR-кодтармен бөлмедегі барлық электронды құрылғылар басқарылады. Жастықтарымыз сұйықтығы өткізбейтін арнайы матамен қапталған. Теледидарды қашықтықтан басқаратын пультімізде пластикалық пакетпен қорғалған. Есікті ашып жабу, электр энергиясын қосып өшіру секілді қызметтерде ұялы телефонға жүктелген қосымша арқылы басқарылады. Түрік демалыс орындары all inclusive, яғни бәрі баға қосылған қызметі жалғасады. Тек асханада швед үстеліне өзгерістер енгізіледі. Енді тұтынушы қалаған тамағын даяшы арқылы алады. Мұнда да ара қашықтықты сақтау шарт. Сондай әлеуметтік қашықтық хауыз жағалау орындарында да сақталады. Министрлігіміздің бекіткен ережелерін орындадық. COVID-19 кезінде туризм саласындағы әлемдік озық тәжірибелерді алуға тырыстық. Қосымша құрылғылар алуымызға тура келді. Бастысы кәсіпорнымыздың іске қосылуымен қонақтарымыздың қауіпсіздігі. Бұл кезеңде бөлмелеріміздің тек 50% ғана қызмет көрсетеді. Ара қашықтықты сақтау тұрғысынан бұл аса маңызды. Елде туризм негізінен наурыз айынан басталатын. Алайда әлемді шарпыған індет бұл салаға қатты әсер етті. Әрине мемлекет қолдау көрсетті. Бірқатар салықтар мен өтемдерді кейінге қалдырып, қонақ үй қызметкерлердің 70%-тік жалақысын төледі. Дегенмен кәсіби иелері тұтынушыларға бұрынғынша қызмет көрсетіп, табысының артқанын қалайды. Тірлігі тұралаған кәсіпкерлер коронавирустың келмеске кететін күнін тағатсыздана күтіп отыр. Меруерт Қанағат, Гөкәліп Ямен, арнайы хабар 24 үшін Түркиядан. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.